Assalamu alaikum ağayın. Barada aulum köşüp oşağanğa üyürüp quruq saldım qaşağanğa. Bir sağan kündüsünü iman tilip mıñ märte jalbarınam jasağanğa dep atalarımızdıñ aytqan ölendörin bugünkü qasiyetti Ramazan ayının keşinde eske alıp oturmız. Öytkeni Ramazan Rabbimizga qulşuna jasaytın nağız qulşılıqtıñ ayı. Özleriñiz jaqsı bilesizder qulşılıqtıñ özegi tilek tileu. Bul jayında mahaldarımızın ne deyitinine mən bireyik. Kudaydan surağanının iki büyürü şıgadı, adamdan surağanının iki közü şıgadı. Allah'dan surasan kuanadı, suramasan kaharlanadı. Adamdan surasan jaktırmaydı, suramasan senen jaksı adam jok. Surauşının bir beti qara, bermeuşinin iki beti qara. Пенденің пейілі де, жағдайы да шектеулі ғой. Кейде бергісі келсе де бере алмайтын кездер болады. Кейде нәпсісі қаламайды. Кейде бар болсаң көре алмайтыны, жоқ болсаң бере алмайтыны да бар. Мұқағалидың өлеңінде айтылғандай, сұраушының сүйген асын кім берер? Барға риза, жоққа сабыр, күн көрер, өкінемін, өшігемін, несіне тірі болсам маған кезек бір келер. Сондықтан анық бере алатынынан сұрау керектігін аталарымыз. Adamdan tilegen aridi, Kudaydan tilegen jaridi dep qaytalap turib eskertken. Allah Taala özünün sözü Kur'an'da "Menen gana tilengder, men gana berem. Namazben jäne sabırmen tilengder" degen. Bul äңгіме Таяу шығыс елдерінің бірінде болған екен. Бір әйелдің сәбиі қатты сырқатқа ұшырап, қолда аяққа тұрмай шырқырап жылай береді. Ол жылаған сайын қолынан еш нәрсе келмеген анасы бірге жылайды. Жедел жәрдем шақыруға ақшасы жоқ. Басқа көмек беретін ешкім көрінбейді. Жалғыз ғана үміті Алладан дұға тілеу болады. Бала әлсіреген үстіне әлсірей береді. Анасының көз алдында гүлдей солып, шамдай сөніп бара жатады. Байқұс ана аспанға алақан жайып жаратқаннан жалбарына жылап еңіреп жәрдем сұрайды. Түнгі мезгіл бір кезде есік қағылады. Таң қалған әйел ұшып барып есікті ашады. Қараса дәрігер келіп тұр. Қанеки, біздің науқасымыз қай жерде жатыр? Жағдай қалай деген сұрақтарын қойып, балаға барады. Оның жағдайын білгесін, дәрісін егіп, баланы тынышталдырып әйелге. Біздің қызмет ақымыз мынан шақша болды деп бір жапырақ қағаз ұсынады. Оны көрген әйел шошып кетіп, "Менде ешқандай ақша жоқ" деп шыршыр етеді. "Ақшаңыз жоқ болса неге шақырасыз?" дейді дәрігер таңғала. "Мен сіздерді шақырған жоқпын" дейді әйелді түкке түсінбей. "Қалай шақырған жоқсыз? Мынау мекенжай сіздікі емес пе?" деп қолындағы шақырушылар тізіміне қарайды. Сөйтсе, шақыртқан көршілер екен. Солардың үйін іздеп келіп, осында кіріп кетті байқамай. Бұл ерекше мейірімді Алланың ісі екенін түсінген дәрігер. Сіз дұғасы қабыл болатын адам екенсіз. "Менің отбасыма амандық тілеңізші Алладан" деп, науқас баланың анасына азнаулақ ақша беріп, егер тағы да көмек керек болса, қол ұшын созуға әзір екенін айтып, қайтып кетіпті. Сабыр түбі саралтын, сарғайған жетер мұратқа. Егер адам Алладан тілек тілеп, ол тілегін ала алмай жатса, онда Алла оған сұрағанын да көп нәрсені дайындап жатқаны. Мұның өзі сынақ. Сондықтан бұл үшін сабыр ету керек екенін естен шығаруға болмайды. Бір кісі айтқан әңгіме бар екен. Бұл жағдай оның дүние танымының өзгеруіне себепкер болған өте әсерлі оқиға көрінеді. Бұған дейін басынан кешкен кедергілер мен сынақтарға деген қарым-қатынасы қате болып келгенін түсінді. Ілгеріде бір өте тақуа әрі ғалым кісі аяғы жарақаттанып жазылмай шірей бастаған соң кескізуге тура келеді. Сол күні жеті баласының ең сүйіктісін жылқы таптап кетіп дүниеден өтеді. Сонда ол: "Раббым, барлық мақтау саған тән. Бәріміз Аллаһтыкіміз және оған қарай қайтушымыз. Ол маған жеті бала беріп, біреуін алды. Төрт бұтақ, яғни төрт мүше беріп, біреуін алды. Сынақ жіберсе, артынша есендік береді. Алып қойса, қайтарады. Алған нәрсесін жәннатта қайтып беруін өтініп, Аллаға дұға етемін" дейді. Арада біраз күндер өткен соң, ол сол елдің әкімінің мәжілісіне кіреді. Мәжілісте екі көзі су қараңғы, бет терісі жыртылған қария кісіні көреді.
әкім ғалымға қарттың басынан кешкені жайлы сұрауды бұйырады. Ғалым өтініп еді, ол кісі әңгімесін былай деп бастапты. Мен бір үлкен сайдың егесі едім. Сол төңіректе менен асқан бай адам жоқ еді. Балаларым да көп болатын. Бір күні түн ішінде сайдың ішінен сел шайып, бүкіл дүние мүлкім мен бала шағам тасқын астында қалды. Таң атқанда қарасам, кішкентай ұлым мен бір ғана түйе аман қалыпты. Баланы биіктеу жерге отырғызып, түйені ұстауға ұмтылып едім, ол қаша жөнелді. Артынан тұра қудым. Аз ғана ұзағаным сол-ақ еді, баламның жаны шыра шырқыраған дауыс шықты. Жалт бұрылдым. Сөйтсем оған ентелеп келіп, аш бөрі ауыз сала бастапты. Жетіп үлгермедім, байқұс баламның парша-паршасын шығарды. Қатты күйзелдім. Сосын ұзап кеткен түйенің артынан үміттене қайта қудым. Қол жетер жер қалғанда түйем артқа аяғымен бір теуіп бетімді жыртты. Содан екі көзім су қараңғы болып қалды. Ажал келмесе адам өлмейді екен. Өлместің күнін көріп жүрген жайым бар деп қария әңгімесін аяқтайды. Ғалым одан, осының барлығынан кейін Раббыңа деген қарым-қатынасын қалай деп сұрайды. Сонда әлгі қарт, мен Раббыма үздіксіз мақтау мадақ айтамын. Ол маған иманға толы жүрек қалдырды. Шүкірлік етер тіл сыйлады деген екен. Міне, нағыз сабырлық деген осы. Олар Аллах тағаланың өз кітабында мақтап өткен шынайы сабыр етушілер. Шын мәнінде сабыр етушілерге берілетін сыйлары есепсіз дейді. Біздің қайғы қасіретіміз қай деңгейде? Олардың қиыншылықтарымен салыстыруға келе ме? Олар қиындық көрді, сабыр етті. Аллах тағала оларды сүйіншілеп қуантты. Ал біз кейде болмайтын нәрсеге ұялмай қамығып қапалансақ, бізге қандай сый берілмек? Жұртта қалған жұрының домалап кеп қой болсын, жұртта қалған тулағың тулап келіп тай болсын. Бұл тілек. Мұндағы жұрын дегеніміз елтірі ішіктің қаусырмасына, жеңіне, тері шалбардың балағына жылылығы мен сұлулығы үшін салынатын манжет. Оны бұйра елтіріден қозы терісінен жасайды. Бұрынғылардың кітаптарында қарағайдың қабығына бояп, ақ қозының елтірісімен жұрындалған тері шалбар бар екен деп суреттеледі. Түкке жарамсыз жұртта қалған қозы терісі қой боп өрсін, далада жатқан жылқының терісі тулақ, шұрқырап жылқы боп келсін деген тамаша тілек. Қазір тері шалбар да жұрын да жоқ, бірақ бұрынғылардан қалған жұрынбай, жұрынтай деген есімдер бар. Қырқына шыдаған қырық біріне де шыдайды. Бұл мақал көбіне шыдағанда азына шыдамайсың ба дегенді білдіріп тұр. Көрінген таудың алыстығы жоқ. Үміттендіру, сабырға шақыру, қайрау, қамшылау үшін айтылады. Көп тілеуі көл. Ел ішінде ас, той, садақа, тасаттық, құдай тамақ деген жиындар жиі болып жатады. Сондағы мақсат көпшіліктің батасын алу. Көптің тілегі орындалатын болғандықтан өтіп жатқан жиынның себебіне орай көп боп тілек тілейді. Жүніс пайғамбардың қауымына апат келе жатқанда бар халық бір кісідей жиылып, қала сыртына шығып, Алладан кешірім сұрап, жәрдем тілеген. Сөйтіп Алла олардың тілегін қабылдап, апатты қайтарып жіберген болатын. Тілемейінше болмас, тікпейінше өнбес. Алла тағала құлына жақсылық қаласа, оған қиыншылық беріп қояды екен. Сонда ол жалынып жалбарына бастайды, яғни иесіне жақындайды. Сонда Алла оның сұрағанын береді. Әйтпесе, бас ауырмағанның құдаймен ісі жоқ демекші, пендешілік өмірдің соңында салпақтап жүріп, өмірімізді құр босқа өткізіп алуымыз әбден мүмкін. Соған байланысты мына бір өлең еске түсіп отыр. Алла саған қиындық берсе керде, өкпеңді айтып сен оған өршеленбе. Ойлашы өзің, сен оны іздермедің. Домалап тұрса тасың өңшең өрге. Саған ауру, мұқтаждық бергендігі, тыңдағысы даусыңды келгендігі. Жаратқанға жаралған жалбарынар бір бәлекет басына төнген күні. Алла үніңді келеді естігісі. Шын иесін іздейді естігісі, сүймеген құлын ғана сынамайды. Қойсын деп естілмей-ақ, еш дыбысы. Ал мына бір әңгіме сондай сұраушының тілегіне иесінің жауап бергенін көрсететін тамаша бір мысал. Шам өлкесінің бір қазысы бірде достарымен бірге құптан намазынан соң әңгімелесіп отырады. Бір кезде қазының өкпесі қысылып, жүрегі сығылып, дем жетпей, ақыры болмағасын таза ауаға шыққысы келіп, достарынан рұқсат сұрайды. Ол шығып, таза ауа жұтып көшеде келе жатқанда, алдынан өксіп жылаған әйел шырасады. Қазы одан жылауының себебін сұрайды.
ол мінезі жаман күйеуінің балаларын алып қалып, мұны үйінен қуып жібергенін, енді барып паналар жері жоқ екенін айтады. Қазы: «Жағдайыңызды неге қазыға шағымданып айтпайсыз?» дейді. Сонда әйел: «Біздей қарапайым адамға қазының алдына кіру қайда?» дейді. Сонда қазы іште: «Субханалла, бұл әйел қайдан білсін? Жәбір көрушінің дұғасын құдіреті күшті Алла Тағала бірден қабыл етіп, мұны менің алдыма емес, мені отырған жерімнен дедектетіп, түн ортасында мұның алдын алып келгені» деп қатты таңғалды. Алла Тағала үш түрлі адамның, яғни жәбір көрушінің, жолаушының және ораза ұстаушының дұғасын сөзсіз қабыл етеді екен. Зұлымдық көруші адам тіпті кәпір болып, зұлымдық жасаушы мұсылман болса да, бұл шарттар орындалады. Сондықтан әрбір адам кісі ақысын жерде немесе біреулерге қиянат жасайтын жағдайға тіреліп тұрса, Алланы еске алсын. Адам түгілі жан жануарлар мен аң құстардың да обалы бар екенін ұмытпау керек. Жел екпіндеп соққанмен таң мезгілсіз атпайды деген мәтел бар. Бұл жерде жел мен түн жайлы емес, өзіміз туралы айтылып тұр. Біз кейде асығып кетеміз де, анау неге өйте салмайды, мынау неге бүйте салмайды деп сабырсызданып біреулерді жазғырамыз. Әр нәрсенің уақыты келеді. Бізге байқалмай тұрған кедергілер оған көрініп тұрған шығар. Біз қанша асыққанымызбен болмайтын нәрсе болмайды. Сабырлы жетер мұратқа, сабырсыз қалар ұятқа деген де сөз бекер айтылмаған. Баяғыда бір әйел бала шағасын асырау үшін көшеде отырып киім сатып сауда жасайды екен. Оның сауда айналымындағы бар киімі бір қап толатындай ғана екен. Бір күні әйел қабын арқалап келіп, жұмысқа кіріспес бұрын аздап демалып алайын деп отырғанда, бір үлкен бүркіт шүйіріп келіп, қабын ала жөнеледі. Бар байлығы мен жиған терген күн көріс көзінен айырылып, әйел байқыс шырылдап қала береді. Бүркіт сол кеткеннен мол кетеді. Шарасыз қалған әйел мұңын шағып, жәрдем, ақыл кеңес сұрағалы жақын тұрған мешітке келеді. Келе көз жасын көл өтіп, имамға жағдайын баяндап болып: «Не күнәм барын білмеймін, не үшін Алла маған мұндай сынақ жіберді, әрі қарай не істеймін, қайда барамын» дейді таусыла. Имам: «Сабыр етіңіз, әрбір істің қайыры бар, бір мәнісі болар» дейді оған. Арада көп уақыт өтпей, мешітке бір топ кісі келіп: «Мұқтаж адам бар ма, мың ділда садақа береміз» дейді. Оны имам әйелге бергізеді. Сонан соң имам олардан: «Бұл садақа не үшін беріліп жатыр?» деп сұрайды. Олар: «Теңізде келе жатып, кемеміз тесілді. Өлдік деп ойладық та, Алладан осыдан аман қалдырсаң, мың ділда садақа береміз, құтқара көр» деп жалындық. Сонда бір үлкен құс бір қап киім көтеріп әкелді. Сол бір қап киіммен кеменің тесігі бітеп, жанымыз қалды» депті. Сонда имам әйелге қарап: «Көрдің бе, сәл сабыр етіп едің, Алла саған жүз есе артық берді ғой» депті. Аталарымыз: «Сабыр түбі сары алтын, сарғайған жетер мұратқа, сабырсыз қалар ұятқа» деп бекер айтпапты. Бастан құлақ садақа. Соғыста жүргеннің құлағына оқ тисе, басы аман қалғанына қуанады. Машинаңның өзін ұрламай, дөңгелегін ғана ұрласа, оған да қуанасың. Қауіп бір заттың өзіне төніп тұрып, бір бөлігі ғана зақымданса, адам шүкір етеді екен. Әрі бұл өзіңді сабырға шақырып, жұбату үшін де керек. Битке өкпелеп, тоныңды отқа жақпа. Көп жағдайда бұл сөз адамның ашуын тарқату үшін, сабырға шақыру үшін айтылады. Өйтпесе, ашу үстінде адам қатты кетіп қалып, немесе ойланбай, бірдеңе істеп, опық жеп қалуы оп-оңай. Біздің бабаларымыз кейбір ойларын балама сөздерменен, қазіргіше айтқанда тұрақты сөз тіркестермен көркем етіп жеткізе білген екен. Солардың бірнешеуін бүгін атап өтейік. Мұрны қанап жатқан жоқ, қиналатындай, зорғатындай іс деген жоқ деген мағынаны білдіреді. Қырық құбылды, сөзінде тұрмай, сан алуан күйге түсті, бәтуәсізданды дегенді білдіреді. Құланның қасынуына мылтықтың басылуы, істің орайы келгенде, сәті түскенде деген мағынада айтылады. Меселі қайтты, яғни тауы шағылды, көңілі қалды. Қалауын тапса, қар жанар. Рет ыңғайын, жөн жолын келтірсе, орнына келмейтіндей, қалауы болмайтындай іс жоқ дегенді білдіреді. Отқа май құйды, даудамайды өршіте түсті, жел берді. Сүттен ақ, судан таза, кінәдан аулақ,
kılmıstan aman. Talağı tars ayrıldı. Bulkan talkan bolu başulandı. Sonumen orazanın karsağında berilip jatkan duğa tilek sabır jaylı bağdarlamamızın da sonuna kelip kaldık. Aman jür jaksılarım, hoş bolğaysın, şılbırın boz jorğanın boz salğaysın, Allah'dan tilek tilep jatsağınızdar duğana kosup bizde eski alğaysın dep atalarımız aytkanday kasiyette ayda bizge de duğa jasap koyudu. Umutpanızdar, bärimizge de Allah amandığın bersin. Sağ olunuzdur.